익숙한 걸 먹는데 나게 Короче, біз Астанаға аман-есен жеттік. Астанада бүгін боламыз, бүгін қыдырамыз. Кейін Өскеменге жол шығамыз. Қалай аман-есен жеттің? Мамайды, мамаға бер. Бар, мамаға бер. Короче, бәрі нормально. Ары қарай кеттік. Қазір тамақ ішеміз. Сосын ұйықтаймыз. Кто-то кайфует. Прям кайфует кто-то. Не жеватсың, Ани? Не жеватсың? Көмек жеватсың ба? Так, біздің Өскеменде екінші күніміз. Ауыр. Не көрдің сен? Ауыр. Не ол? Ауыр. А? Ауыр. Жаңбыр ма? Уау, жаңбыр құйып отыр. Короче, Бухтарма деген жерге жеттік. Мынандай ауыл сияқты бір жер. Табиғат керемет. Енді қазір бір тамақ ішіп алсақ. Бәріміздің қарнымыз ашты. Короче, бір домик қанша тұрады деді? 18 мың деді, да? Ага. 7 месталық. Е, 7 месталық, 7 орындық. 18 мың тұрады. Біздің үй анау отырған. Қанша 2 күнде боламыз да, примерно? Да. 2 күнде боламыз. Күн жылса, ар жақта суға түсеміз. Жылмаса, әшін демаламыз. Абу! Игровойды көріп қойды. Қызы игровой? Да. Опа! Ух ты, здесь вообще бидон. Ема, здесь бидон когда. Мене. Тура Финляндия на умыт. Меня стригает там Финляндия тура узнаю вантер. Аж буду наша рога Финляндия. Біздің қазақ елімізде мынандай жер бар. Ойлаңдаршы. Ма ханиф? Қандай да? Вау, ма? Короче, то максимум мен көтерілгенім. Негізі ар жаққа көтеруге болады, бірақ чуды ерініп тұрын көтерілуге. Ну, примерно тоже бірде бит болады жер, скорее всего. Бірақ ар жаққа баруға чуда еріндім. Әне біздің флаг. Әжет адам бар, па идей. Бірақ мен шықты еріндім түсуге, көтерілуге. Примерно осындай мені. Біздің жолдаған үй примерно әне ой жерде орнасқан. Ой жерлерде. Әне жерде пляж. Әне жерде де пляж. Бірақ бүгін күн шықты суықтау. Етен шықты жарымыз. Скорее всего. Бірақ табиғат деген енді...
дайындап жатырым. Нурик пысырат шашлықта. Біз жейміз. Сендер жейсіндер дайын болғыз. От жағылжаты. Көкшетауда жүрміз оқты. Ханипонти. Так, короче, бізде екінші күн. Атты жыл емес. Уақытша жұмыс орным, комп, шай, мына жерде кухня, мына ұйықтайтын жер, мына жерде дала. Негізі жұмыс істеуге болады, бірақ қиындау, интернетсіз қиын болады. Пока осылай. Қысқасы, мына жерде интернет мына жерде ғана ұстайды, ар жақта тағы бір жерде ұстайды. Осындай тастың үстінде отырамын. Ана жақта біздің үй, мына жерде үйлер, мына жерде орман, ар жақта су. Осында жерде отырамын. Короче, бір прикол айтайын ба? Мен мына жерде отырдым бағана бір сағаттай интернет іздеп 3G әрең ұстап 1 метр мына жерге келдім и 4G ұстап кетті ғой. Ема кәдімгідей қуанғансың ғой. Яғни 1 метр иә арамызда, бар жоғы 1 метр иә. Кәдімгідей қуанады екенсің интернет пайда болған кезде. Солай өмір жалғасуда. Кешкі шай. Неше әдемі кетеді екен. Үстіп далаға шығып былай қарап, былай қарап. Еще ауа райы суық. Короче, тема. Так, Нурзат идет купаться. На видео кажется, как будто очень жарко, но на самом деле прохладно. Мама! Тағы бір кірсей. Чума чечи. Ал, секре салмасын тож. Нереально суық. Так, соңғы күн біз катамаранға мінеміз. Кеттік. Чуть не упал. Расклассник, Ханиф, ну-ну. Все, а я надеюсь, что служах там тарпишь? Да нет, это не за это. А из-за чего? Из-за того, что мы тяжелые? Зря вы сели. Давай, ты сюда. Фу, Нурзан, ты. Папа фантазер. Опа. Ханиф. Бля, ослай, короче. Джеймс. Катамаран. Анау, минау. Сөйтіп, короче, бүгін соңғы күн. Бүгін біз қайтамыз. Ханиф, пока-пока, де? Пока-пока. Ньоу. Ньоу. Келмей алды. Сөйтіп вокзалға астына тұрып едім, барып билет алып, пойызға отырасам.
Енді, короче, мен Таразға баратын, 7 сағат жүрем. Өскемендегі біздің трип, Өскемен қыдыруымыз бітті. И осы видеомен Өскеменді бітірем. Давайте.